Т4. И алдында мынаны мына қазғанбыз. Ол жақты жалғастыратын боламыз қазып, иә. Қазып жалғастыратын боламыз. Мына жаққа түсейік па деп тұрмын да. Өйткені мен көп рестай термедім да, өйткені алдыңғы серияны көріп түсінсеңіздер болады, не үшін көп рес тере алмай қалғанымды. Соны ары қарай не істейтін боламыз? Не шахта жүретін боламыз. Короче, алмаз тапқанға үшін жүреміз ғой, алмаз. Алмаз тапсақ негізінде жақсы болады ше, достар. Не, бұл жалғастыратын боламыз выживанияны. Соны айтуды ұмытып кеттім. Мына угольді теріп алайық, уголь керек болады. Так, терейік, терейік. Кеше тоже актив нормально болды. Но бір обиднасы ол 3 дизлайк, ну ладно, бәрібір лайк көбірек қой. А если дизлайк көп болса, ол реально обидно уже. Мен бұны тоқтататын шығармын. Короче, ал қазір лайк көп, сондықтан түсіре беремін. Так. Уголь терейік, уголь, уголь, уголь. Мынаға түсіріп басқа ход жоқ. Так. Кішкене қазақ енді мынаға секіре салғым келіп тұрған жоқ. Все, болды. О, золото, ебать, аяқта ештеңе жоқ қой басқа. Лазурит көріп тұрмын. Ладно, ладно. Мына лаваны алып тастайықшы вообще. Не істеп отыр мына жақта? Блокпен жауып тастау керек ана жерін, шығатын жерін. Все, хуя болды, вроде бы кетеді. Бірақ ана жерге жетпейді. Ну, қазір бізге не істеп алу керек? Лазурит. Енді керек болады лазурит. Так, верстак қойып, печка істейік. Қазір железо плавить ететін боламыз. 25 железо, нормально, нормально. Мына золотоны теріп алу керек. Жоқ, негізінде 16 минут отқан жоқпыз, сондықтан золото керексіз. Так, мен ана жаққа ход істей берейін, ақырындап. Так, былай, былай, қазақ, қазақ. Чё за су мынау? Аха, мына жақтан просто тек түсіп тұрған бұл. Ой, ой, жауып тастаған дейсіз. Короче, мына лазурит теріп алу керек. Ой, мало. Не істеп жүр мына жақта? Окей, окей. Нормально, нормально, кәше. Ох, кәдімгідей нормально лазурит шығады, өйткені лазурит түседі. Көп түседі. Бір түскеннен көп түседі да. Кирка, кирка. А, қазір палка істеу керек. Палка. Так, енді кирка. Все. Железный кирка бар. Енді мынау ағалған былай кетуге қазір отпаймыз. Тезтерек те кетейік. Жоқ, потом өзіміз қазамыз ғой деймін, бүйтіп өзіміз ше. Өзіміз шахта істеп. Золотын тере салайық, бәрібір керек болады. Бес қой қайтсе де. Так, мынау лазуритчикті. Опа, қымбат. Чуть бағана ғой где-то уже 20, уже 20, нормально, нормально. Так, мынаны терек. Все. Енді мына жақтан бүйтіп кетеміз. Ол бірінші высота, керек высота. Бізде 10, е, 10, оныншы высотада қазайық. Так, все, оныншы высота. Енді кеттік мына жаққа. Тік қаза береміз, тік қаза береміз. Енді көбісіне қызықсыз болатын шығар мен қазір тік қаза бергенім. Сондықтан мен рез шыққанда көрсететін болдым, короче, сіздерге. Мынаны теріп алайық. Хоп, хоп. Так, мынаны да теріп алайық. Хопа. Короче, қазір не бір рез тапқанда көрсетемін. Достар, резко железо таптым бүйтіп, кәдімгідей бүйтіп. Осыншама қаздым и железо таптым. Железо негізінде керекті зат, шын айтсам. Железоны теріп аламыз. Қазірше керекті, өйткені бізде бір не магнат емеспіз, затымыз, ресіміз аз қазірше. Сондықтан железоны тереміз. Ал ары қарай кеттік. Достар, мен осындай гравит қазып өттім. Мен жақтан резко железо табамын, гравий өткеннен кейін қазір железоны теріп алайық. Так, тереміз, тереміз железо. Теуір мен қанша қалсам да, қанша қалатынын білмеймін мен, бірақ алмаз табуға тырысамын. Достар, мен жақта редстоун таптым. Енді редстоун да керек болады, сондықтан қазып алайық. Бірақ редстоун болған болады шеш. Бірінші киркасымды, бірінші и резко редстоун таптым астынан. Қазып алайық редстоунды. Негізінде редстоун кәдімгідей везет, иә, везет. Тура осы жерден редстоун таптым. И тура қайтадан осы жерден редстоун табамын ғой. Жаңа редстоунды да теріп алайық. Енді былай тік қаза береміз. Қайтадан редстоун таптым. Немене полный редстоун мына жақтың бәрі. Ладно, редстоун бәрін теріп алайық. Керек болады. Қайтадан редстоун. Немене только редстоун шығып жатыр. Железо беріңдерші, вообще железо жоқ, а только редстоун. Немене мен редстоунмен тойдырайын деп жатырмын ба? Короче, кеттік. Уголь таптым, хотя только редстоун емес. А то только редстоун таба бердім, таба бердім. Жаңа угольдің бәрін теріп алайық. Железо тауып алдым. Ең басында көрмедім, бүйтіп қазып жатырмын, жай камень ба дегендей. Бірақ қиын қазып жатсам, қарасам, железо екен дұрыстап. Так, железоны теріп алайық. Бұлар да өте керек зат. Мына жақта міне уголь таптым. Бұл угольді да теріп аламыз. Керісінше бізге редстің бәрі керек. Сосын бәрін тере береміз. Тереміз, тереміз. Достар, мен мына жақта уже қазып аттым и наконец-то алмаз таптым. Мен ну кәдімгідей қаздым и алмаз таптым. Негізінде бір көп соншама қазған жоқпын. Алмаз, алмаз табатындай, но әйтеуір деген алмаз таптым. Мен әлі ары қарай қазам. Еще алмаз кездестіргім келіп тұр, но ол уже мүмкін емес. Мен өйткені кәдімгідей қаздым. Так, қанша алмаз болды ол жақта? 5 алмаз болды. Нормально. 5 алмаз деген жақсы. Так, қайтадан редстоун. Негізі қуанып жатқан жоқпын. Редстоун өйткені стактан асып кетті ғой мен редстоун. Мен негізі үйге қайтып қайтамын ғой деймін, өйткені затым уже кәдімгідей көп болып кетті, қарасаңыздар. Уже толайын деп жатыр. Лучше қайта берейін. Қанша менде железо? 42, 3, 90, 45. 45 железо. Қазір үйге шығамыз. Достар, біз мына шахтадан шықтық әрең дегенде. Негізі кәдімгідей қиын болды қазір таңертең. Так, үйге кіріп қазір не істеп алып? Кирка, анау мынау, енді алмаз беседен бекер таптық па? Так, мынаны плавить еткізіп қояйық. Мынаны жақсы болады негізінде ше. Мына жаққа мынаны сала берейікші. Мынаның бәрін. Фух, шахтадан әрең дегенде шықтық қой кәдімгідей. Қиын екен ба бір нәрсе? Ну, есімде еді. Ой, кожаный куртка. Так, бұны киіп алайық. Жоқ. Так, енді бізге кирка керек. Мен қазір кирка, меч қазір керек емес. Мен потом зачарованный столға жинайтын шығармын. Достар, сіздермен болған мен Д4. И сау саламатты болыңыздар.